Мен де сөзім айтасың ғой екен, иә, сосын. Қарағамай, сұлулық осындай болады екен, бір басқа армансыз қонады екен, адамдар өмірге қонады екен. Шынымен бұл дүние ай шолады екен. Қарағамай, еліктер осылай жосады екен, жолыңнан сені кім тосады екен, бұл көңіл неліктен босады екен, бұл тағдыр сені кімге қосады екен. Қарағым-ай, қиылып үзіліп қарадың-ай, қарағам қандай сұлу жанарың-ай. Жапырағым жайған бәйтерек, тереңге тартқан тамырым, сезбеппін әке ертерек, жанымның ыстық жалынын. Ахо, ахо, ахо. Әкелердің бүлік екен тұлғасы, анамыздың жанашыры сырласы, біздер үшін көп қиындық көрсе де, көздерінен білінбейді мың жасы. Әкелердің бүлік екен намысы, үйден шықса түздің болар тағысы, сынаққа да сүрінбеуді үйретер бұлт түгіндей күркіреген дауысы. Әкелердің бүлік екен тілегі, тілегінен байқалады жүрегі, жұдырықтай жүрегіне сыйып тұр жау қайдарған бабалардың жігері. Әкелердің орны бөлек расында, оған жетпес ешбір байлық асылда. Бар кезінде бағалай құрметтеп, мәңгі бақи жүре бермес қасында. Алладан кейінгі шеберім, жан әке жан жүрегім, самғасам күш қуат демедім, сүрінсем тілегім, қалдырмас аязға ызғарға, алыбым асқар тауым, жан әке қасымда сез барда, арайлы әлі таңым, әр қашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем ең жақсы адам. Жас едім, өмір еркін ойламаған, күн ертең не боларын ойламаған. Шарықтап кетсем дағы қанат қағып, өзіңдей қамқор әке қайда маған. Шарықтап кетсем дағы қанат қағып, өзіңдей қамқор әке қайда маған. Жан әке шертіп сезім домбырасын, кеудем
тұрсам, алдымда асқар тау боп сен тұрасың. Арманның асқарына қол ашырсам, алдымда асқар тау боп сен тұрасың. Көзімді жұмсам да елес болдың, қайдасың әкешім теңелдігің. Өзіңді армандап сағынғандай, өмірмен сүрім емес мүмкін. Әкешім сағындым, сағындым ғой, қиналдым тағдырға бағындым ғой. Жатсам да ой мұңды жамылдым ғой, өзіңді сағындым, сағындым ғой. Әкешім сағындым, сағындым ғой, қиналдым тағдырға бағындым ғой. Жатсам да ой мұңды жамылдым ғой, өзіңді сағындым, сағындым ғой. Әбекем-ау, өмірімнің жарығы едің, қиын сәттерде сүйенішім, қисайсам тіреуім болдың. Саған еркелеп, ештеңеге алаңдамай, бейқам жүріппін. Әбекем-ау, балаларыңа, жиендеріңе, маған деген мейірімің шексіз еді ғой. Шапағатыңмен бәріміздің жүрегімізді жылттың. Алды-артыңа қарайламай, мәңгілік мекеніңе кете бардың. Сені қимастық пен сағынышты сөзбен жеткізу мүмкін емес әрине. Әбеке, көзге көрінбейтін ғаламат бір қазір әлемдесің. Мәңгілік мекеніңде пейіштің нұрына бөленіп жатқаныңды сеземін. Саған деген сағынышымыз әрине өшпейді. Сенсіз өткен әр күн өте ауыр біздерге. Сенімен өткізген бақытты күндер ең қымбат естелік. Мәңгілік мекеніңе кетсең де, артыңда ұрпағың, өшпейтін ізің, жүректерде сөзіңмен өнеген қалды. Жарқын бейнең, мейірімің біздің жадымызда мәңгі өшпейді. Әбеке, жаратқан ием саған пейіштің ең нұрлы мекенін нәсіп етсін. Жаның пейіштің төрінде жалқысын. Жатқан жерің жарық, топырағың мамықтай жұмсақ болсын. Әумин. Әкешімнің мен үшін рухын ешкім көмген жоқ, рухы әлі сөнген жоқ, болса дағы көмген көп, рухы қорғап жүр мені, менің әкем өлген жоқ. Періште боп қорғайды, тебірентіп толғайды, рухты әке асқар тау шөксе сол қайғы. Тербеткеннен жер мен көк, батасын алдым елден көк, рухы менен қолдайтын менің әкем өлген жоқ. Қаныңнан ұйып, жаныңнан жаралғаным үшін, өзіңнен биік болмысты таба алғаным үшін, балалығымның бал күнін сездіргенің үшін, жеткізу үшін талай түн көзілмегенің үшін, жүгін арқалап тағдырдың мойымағаның үшін, бала боп бізбен бір сәтке ойнағаның үшін, өзіңе қимай біздерді бүтіндегенің үшін, анама, маған, біздерге күтін дегенің үшін, адам бол балам деп жүрер шын ақылың үшін, маңдай тер еңбек көрсеткен шыдамдылығың үшін, жанұя деген отанда адал болғаның үшін, ұрпақ алдында ең биік адам болғаның үшін. Рахмет, әке. Әр қашанда биік көретін мен басқадан, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем ең жақсы адам.
қош дегім, қозғама бөлек жоқ көңілім. Құр болсам жалғыз амал жоқ, қош дейтін кісім жоқ менің, жоқ менің. Қарап, қарап, қайдан іздеймін сені. Күттім, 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 күттім. Қайтейін арада жоққа баршы, жан дүнием жалғыздықтан жүдеп біттім, біттім, біттім. Қарап, қарап, қайдан іздеймін сені. Күттім, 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 күттім. Қайтейін, қалай қылам, жалғыздықтан жүрек шаршап біттім. Жаным әкем, сағындым сізді қатты. Жалғыздығым жаныма тағы батты. Мені әлем жиылып жұбатса да, бере алмайды сендегі махаббатты. Асқар тауым, тірегім өзің едің. Артушы едім әр уақыт саған сенім. Ғаламда миллиард әке болса дағы, Аллаға керек бопты әкем менің. Сағынып барған кезде басыңызға, жылаймын ерік беріп жасымызға. Әкешім, қазып алып қабіріңді, жатып алғым келеді қасыңызға. Жалғанда жанымды ұғар адам бар ма? Тегіштей тұншығамын, амал бар ма? Әкесіз өмір қатты ауырлығын қалай айтып ұқтырам адамдарға? Қайғы түйіп кеудеме салдым құлып, шамам жетсе алар ем жерден жұлып. Жанарыма жасалып сізді еске алам, әкесі бар жандарға қарап тұрып. Алла сынақ береді сүйген құлға, жаратқаннан кеп жеткен бұйрық болда. Жаныңыз болсын әкем тек жәннаттан, толсыншы қабіріңіз жарық нұрға. Мен шынында мақтанам сендей ердің ұлы болғаныма. Әр сөзіңді жаттағам, менде айтып берермін олыма. Алғыс айтам біз үшін отбасыңа, тұрған қорғаныңа. Осы бір сөздерді айту бұрын сонша қиын болғаным ба?